Өскеменде Қазақстан Республикасы президенті сайлауы күні 17 бала дүниеге келді. Олардың 8-і қыз, 9-ы ұл бала. Нәрестенің біреуін ата-аналары жаңа сайланған президенттің есімімен атауды жөн санапты. Нұрсұлтан Эльмира Сержанованың көптен күткен тұңғышы. Жас ана президентханадан ішінде түске дейін елбасына дауыс беріп үлгергенін айтады. Өзі облыстағы ана мен бала орталығында медбике болып жұмыс істейді. Сол кісіге ұқсасын деп, еліне елеулі, халқына адал қызмет етсін деп, Нұрсұлтан деп қойып отырмыз. Өте қуаныштымыз. Сол кісінің осы сайлаудан өтіп, жеңіске жеткені, осы бәріміздің де осы бейбітшілік заманда тыныш өмірде сүретқанымыз, сол кісінің арқасы деп білем. Нұрсұлтан өзі 4 килограмм 200 грамм, өте жақсы туды, бірден белгілі. Оның болашақта қандай адам болатындығы, әрине, біздің Нұрсұлтан Әбішұлына ұқсап, ол дана болып туса, ер болып туса, халқын жақсы көреді ғой деп, адамгершілік қасиеті зор болады деген үмітпен аты Нұрсұлтан қойылды.